Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіз. Ең сүйікті тағам жаркояны қалай дайындалу жолын көрсетемін. Видеоның соңына дейін көріңіз. Тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп, лайк басып, комментарийді жазуды ұмытпаңыз. Сонымен қатар достарыңызбен бөлісіңіздер. Ол үшін бізге ет қажет, пияз және картоп. Қазанымызға майды құямыз, майды қыздырамыз. Май қызды, етімізді салып, жақсылап қуырамыз. Етіміз қызарайын деген кезде үстіне пияз салып, араластырып, онда жақсылап қуырамыз. Ет пен пиязды араластырып, қуыру қажет. Пиязымыз сарғайғанша қуырамыз. Тұз саламыз. Одан соң үстіне дайындап қойған картопымызды салып араластырамыз. Араластырып, бұны да біраз уақыт қуыру қажет. Картопымыз жақсы қуырылып болды. Енді үстіне азырақ су құямыз. Су құйып, қазанның қақпағын жауып, бұқтырып қоямыз. Астындағы отты пәсейтеміз. Отымыз баяу болу керек. 20-30 минуттай тұрады. Ашып көреміз. Міне картопымыз дайын болды. Міне картопымыз пісті, етіміз де пісті. Астарыңыз дәмді болсын.